Амансыздар ма, қымбатты телекөрермен, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде әр сәрсенбі және жұма күндері сағат 12:00-де сіздерді асыға күтетін желілер жүзіш бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Айбану Байнақ және шығармашылық техникалық тобы жұма. Өт ауыратындардың басты шағымы оң жақ қабырғасының ауыру себебі, ауызға ащы дәм келу, галитоз, ауыздан жағымсыз иістің шығуы, салмақ қоса алмау, мүлдем асып кету немесе салмақты артық салмақ болу, қанша әрекет етсе де салмақты қосып ала беру. Бетте акне, безеу, қоңырдақтардың пайда болуы мен терінің құрғауы, әсіресе ауыз, қол айналасы мен өкшенің үнемі жарылып құрғауы, демек бұл проблема өтте деген сөз. Яғни осы белгілерді байқасаңыз, дереу өтіңізді емдеңіз. Олай болса, қалай операциясыз емдеу керек, күтімді қалай жасау керек, бүгін айтамыз. Студиямызды қонақтарымен таныс болыңыздар. Дәрігер гастроэнтеролог Абдуллаева Гүлмарал Оразханқызы, және де номер бірінші қалалық емхана жалпы тәжірибе дәрігерлер бөлімінің меңгерушісі Нұргүлжана Ботагөз Рамазан қызы, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет, керемет. Сіздерді көргенімізде біз де өте қуаныштымыз. Мінекей қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөміріне хабарласу арқылы өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Және де қаламыздың коды 871-ECA. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де өздеріңіздің сұрақтарыңызды аудио немесе хат түрінде де жолдай беріңіздер. Бүгін енді өт аурулары неден пайда болады, себебі неде, белгілері қандай, сол туралы айтамыз. Ең алдымен әріптесіміз дайындаған бейнематериал бар. Назарларыңыз экранда болсын. Қарныңыз ашпаса ешқашан тойып тамақ ішпеңіз. Өйткені асқазанға көп мөлшерде тамақ түскенде ас қорыту жүйесі дұрыс жұмыс істемей, бауыр немесе өт қызметі бұзылады. Өтте тас түзілуі ағзадағы зат алмасуының бұзылуынан пайда болады. Оған холестериннің немесе белорубиннің шамадан тыс көп болуы себеп. Бұл дерт медицинада ультрадыбыстық тексеріс кезінде анықталады. Статистикалық деректерге қарағанда әлемде әрбір 10-шы адам осы диагнозбен ауырады. Әрі ересектерге қарағанда әйелдерге 5 есе көп кездеседі. Егер ауру белгілері ертерек анықталса, дәрі-дәрмекпен емдеуге болады, ал асқынып кеткен жағдайда ота жасау қажет, дейді мамандар. Отадан соң күтім қажет, өткені кез келген жағдайда қайта өршіп кетуі ықтимал, дейді. Сондықтан арнайы диета ұстап, дәрігер тағайындаған дәрілерді уақытылы қабылдауды ұмытпаңыз. Холецистит кезінде өт бөлінуі бұзылады. Өт қабында тас түзіліп, қабынуы байқалады. Бұл ауру ағзаға түсетін майлардың дұрыс ыдырамауы, ұзақ уақыт ашуы, дұрыс тамақтанбау және қозғалыстың аздығы салдарынан пайда болуы мүмкін. Өт қабынғанда адамның іші желденеді, зәрінің түсі өзгеріп, іш қатуы байқалады. Аузы үнемі қорғап, ішкен тамағын жиі құсып тастауы мүмкін. Осы белгілердің барлығын елемей, емді кейінге қалдырған жағдайда ауру одан әрі асқына түседі. Ал оның асқынуы басқа да қауіпті ауруларға алып келеді. Дені сау адам өзін жеңіл, жақсы сезініп, ағзадағы ешқандай жайсыздық болмауы тиіс. Сондықтан қандай да бір ауырсыну мазалаған жағдайда дәрігерге қаралып, дер кезінде ем қабылдаған дұрыс. Назерке Алдиярова, желіде 103. Әрине, кез келген аурудың алдын алатын болсақ, ол асқынбайтыны сөзсіз. Бүгінгі біздің неке алып отырған өт ауруларда солай. Ендеше, құрметті дәрігерлер, осы өт ауруларының негізгі белгілерінен бастайықшы әңгімемізді. Неден пайда болады, және де атқаратын қызметі қандай? Иә, Гүлмарал Оразханқызы, өзіңізден бастайық. Холецистит жалпы жас адамдардың арасында да, және де үлкен ересек адамдар арасында да жиі кездесетін ауру түрі болып табылады. Холецистит бұл өт қабының қабыну процесі жүретін, моторлық қызмет, эвакуаторлық қызметінің бұзылуымен жүретін ауру болып табылады, және өт түзілісінің бұзылысына әкеліп соғатын, және де үнемі өршімелі түрде жүретін ауру болып табылады. Холециститтің ең негізгі белгісіне ең бірінші оң жақ қабырға арасындағы ауырсыну болып табылады. Және де жүрек айну, кей жағдайларда құсу, әлсіздік белгілер болуы мүмкін, және де тәбетінің төмендеуі, дұрыс тамақтанбауы, тәбетінің төмендегенінен дұрыс тамақтанбауына әкеліп соғады. Ең бірінші науқас бізге келген кезде, осындай шағымдармен келген кезде ең бірінші шағымдарын анықтаймыз, және де аурудың пайда болу уақыты, аралығы, қанша уақыттан бері созылып келе жатыр, соның бәрін анықтаймыз, және де физикалық тексерістен өткіземіз, керегінше жаңа пальпация сияқты тексерісті өткізгеннен кейін барып, қажетінше анализдерге немесе инструменталды тексерістерге жібереміз. Инструменталды тексерістен ең нәтижелі болатыны бұл ультрадыбыстық зерттеу.
ультразыбыстық зерттеу кезінде, холецистит кезінде ең негізгі белгісі ол өт қабының, қабаттарының ұлғаюы, яғни кеңеюі болып табылады, және де құрамында өт қабының ішінде жинақталған өттің түзілісінің пайда болуы, және де кей жағдайларда тас анықталуы мүмкін. Түсінікті, түсінікті. Енді жаңа бейнематериалда да айтып жатырмыз ғой, енді ерлерге қарағанда әйелдердің арасында жиі кездеседі деп жатырмыз. Бұл негізінен себебі неде, және біздің физиологиялық дамуымыз әлде өзгеше ме? Ботагөз Рамазанқызы, өзіңіз айтсаңыз. Енді жаңа Гүлмара ханым айтып жатыр ғой. Иә. Холецистит ол жаңағы ерлерде де кездеседі, әйелдерде балалар арасында кездеседі. Енді балаларда жиі сирек кездеседі ғой. Әйелдерде енді өзінің дене бітіміне жаңағы өзінің жаңа ерекшелігіне байланысты жиі кездесіп отырады олар дейтін. Олардың жаңағы басқа да аурулар, басқа да гормоналды жаңағы ерлерге қарағанда өзгешелеу болып келеді. Сосын әйел адам енді былай жағына келгенде әйел адам енді көп жұмыс жасаймыз да ерлерге қарағанда. Ерлер енді уақытында тамағын ішеді де жаңағы жұмысына кете береді. Енді әйел адамдарда жаңағы бала дейміз, семья дейміз, бірде ішеді тамағын, бірде ішпейді, диета ұсталады, кейде ұсталмайды. Соның салдарында жаңағы кейде жаңа сирек жиі ауырып жатамыз әйел адамдар деген. Сондықтан жаңағы бұндай уақытта жаңа әйелдер адамдарға айтатындарым жиі дәрігерге көрініп, жаңағы белгілер айтты ғой, жаңа әріптесіміз дәрігерге көрініп, дер кезінде жаңағы тексеруден өткен дұрыс деп ойлаймын. Өйткені асқынулар өте көп. Олар жаңағы өт тас аруына әкелуі мүмкін, сарғаюға алып келуі мүмкін, өттің жаңағы толып кетуіне алып кетуі мүмкін. И басқа да жаңа асқынуларға панкреатит дейді, жаңа басқа да ауруларды қоздырып жіберуі мүмкін. Сондықтан жаңағы дер кезінде қаралған дұрыс деп ойлаймын әйелдерде. Түсінікті. Ал негізінен мына өттің атқаратын қызметі орасан зор. Сол туралы айтсаңыздар, жалпы адамның қай жерінде орналасады, бауырдың астыңғы жағында орналасады деген секілді. Өт негізі жаңа оң жақ бауырдың астында түтік қотырған деген. Бұның жаңа атқаратын қызметі өте зор. Өткені шыққан қышқылдар болады, әртүрлі жаңа зиянкесті заттар болады. Бауырға жібермей, сол жаңағы өт өзі жаңағы нейтралдап атқарып отырады қызметін деген. Организмге тарап кетпеу үшін басқа да жаңа ол заттар сол жерден жаңа өзі синтездеп жаңағы шығарып отырады өзі деген. Өт негізі оң жақта жаңа бауырдың арасында орналасқан жаңа алмұрт тәрізді жаңағы мүше болып табылады ол дейтін. Оның негізінен атқаратын қызметі де сол, жаңағы өзіне, мысалы асқазанда әр айтады, асқазанда қорытпай жатқан тағам түрлерінің барлығын осы өт арқылы өтіп, содан май жиналып қалуы мүмкін, сонда өттің жұмысы тоқтаған уақытты тіпті адам өліміне де әкеліп соғуы әбден ықтимал. Сондықтан да оған ерекше аса мән берген дұрыс, және де қандай да бір анализдер тапсыру керек деп айтып қалдыңыздар, ол қандай анализдер болады, және де бұл енді жүре пайда болады ғой. Мына ішкен тамағымызға байланысты, немесе қимыл қозғалыстың, күнделікті өмір салтымыздың, өмір сүру дағдымызға да тікелей байланысты. Сондықтан да сол туралы толығырақ біздің көрермендеріміздің назарларына ұсынсаңыздар, ақпарат берсеңіздер. Ең бірінші холецистит диагнозы қойылғаннан кейін кез келген поликлиника барады ғой пациент, сол кезде жалпы қан анализі ең бірінші анықталу керек. Сосын биохимиялық қан анализі. Биохимиялық қан анализінде бауыр пробалары дейміз, бауырдың ферменттеріне тапсырылады анализ, АЛТ, АСТ анализдері және билирубин фракцияларына анализ алынады, тікелей билирубин және жанама билирубин. Соларға анализ алынады, көп жағдайда холецистит өршу кезінде билирубин деңгейінің көтерілуі байқалады. Және де ол жалпы қан анализінде қабыну белгілері болуы мүмкін, лейкоциттің көтерілу деңгейі болу анықталуы мүмкін. Және де қажетінше ЭКГ тағайындалады, флюорографиясы өтеді, және де ең негізгісі жаңа ультрадыбыстық зерттеу, бауыр жалпы іш құрылысының ультрадыбыстық зерттеуі тағайындалады. Барлығына интерпретация жасалғаннан кейін науқас адамға диагнозы қойылып, керек сәйкесінше ем жазылады. Көбіне дұрыс тамақтанбаудан пайда болады. Ащы, қышқыл тамақтарды, содан кейін қимыл қозғалыс аз болған жағдайда, қан айналым дұрыс болмаған жағдайда, мысалы сол кездері тоже қабыны өршуі мүмкін ауру, және де соған байланысты көбіне науқастарға біз диета тағайындаймыз. Диета болғанда ашығу емес, номер 5-ші диетаны тағайындаймыз. Және де емі ол көбіне жаңағы негізгі белгілеріне байланысты
науқастың айтып отқан шағымдарына байланысты, ең бірінші науқас айтты қой, ауырсыну белгілерімен келеді деп, сол ауырсынуға байланысты ауырсынуды басатын дәрі-дәрмектер инъекция түрінде немесе таблетка түрінде тағайындалады. Және де жүрек айну, құсу белгілері болса, соған сәйкесінше симптоматикалық ем-домдар тағайындалады. Бірақ дегенмен УЗИ кезінде науқаста тас түзілгені анықталған болса, онда тастың мөлшеріне қарайды, 2 сантиметрге дейін, одан ұлғайған размерге дейін. Оны тасты ертетін арнайы препараттар тағайындалады. Егер де көрсеткіштер болып жатса, ары қарай хирургтың консультациясына жіберіледі, және де одан кейін оперативті ем тағайындалуы мүмкін. Жаңа енді өттің атқаратын қызметін айтып жатырмыз ғой. Мысалы, өт аурулардың ішінде де көп деген түрлері бар. Өт аурулардың өзінде де. Соның ішінде халидохалитиаз, немесе жаңағы не бар, халангиттің түрлі белгілері бар ғой. Сондықтан да осы өт аурулардың ішінде бір-біріне ара жігін қалай ажырата аламыз? Әр қайсының белгілері әр түрлі бола ма? Сол туралы айтсаңыздар. Қандай түрлері қазіргі таңда жиі кездесіп тұр? Халидохалитиаз ол негізі жаңа өт ауруында халицит кезінде өтте тас анықталған болса, мысалға, ол ультрадыбыстық арқылы, зерттеу арқылы анықтап аламыз. Немесе компьютерлі томографияға жібереміз. Компьютерлі томография көбіне информативті, бірақ дегенмен қымбат тұратын процедураға жатады. Дегенмен жаңа науқастар поликлиникасына барып, тегін жолдама алып, кез келген жерден өте алады оны. Халидохалитиаз дегеніміз ол жаңа халицит кезінде өттің қабында тас пайда болған болса, халидохалитиаз кезінде өттің протоктары дейміз, өзегі. Сол өзегінің бойында тастың түзілуі. Көбіне ол өздігінен пайда болмайды. Ол жаңа өт қабында майда болған тастар мүмкін жаңағы өт өзектеріне түскенінен пайда болуы мүмкін көбіне. Және де одада негізгі белгісі ауырсыну болып табылады. Халидохалитиаздың бірден бір емі ол тек қана оперативті ем, тек тасты алып тастау оперативті ем арқылы, және де одан кейін үнемі терапевттің немесе хирургтың бақылауында болу. Түсінікті. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, естеріңізге сала кетейік. 22-11-55 байланыс нөміріміз, және де қаламыздың коды 8-71-32. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де өздеріңіздің сұрақтарыңызды аудио немесе хат түрінде де жолдасаңыздар болады. Біз бүгін енді мына өт ауруларының ішінде жиі кездесетін қайсы негізгі белгілері, алдын алу жолдары туралы айтып жатырмыз. Сондықтан да қоңырауларыңызды күтеміз. Енді мына өтте тас пайда болды делік. Ол енді қалай біле аламыз, өте тас барын деген секілді, оның бір шаншу болама, немесе ауызға қышқыл дәм келу мүмкін деген секілді. Және де бұл оперативті ем ота жасалғаннан кейінгі күтім қандай болады? Сол туралы айтсақ. Енді өт тас ауруы пайда болды ғой, енді өзіден бәрін көрдік. Қанша жаңа көлемі қанша екенін білдік. 2 миллиметрге дейін болатын болса, жаңағы учаскілік терапевттің жаңа бақылауында боламыз. 6 ай сайын жаңа УЗИ-ге түсіп, тастың жаңағы көлемін біліп отырамыз. Енді жаңа тастың көлемі өте үлкен болатын болса, онда сол жаңа емханадағы хирургке жіберіп, сол бойынша хирург жаңағы көлемін анықтап, ота жасауға жолдама береді. Ота жасалып болғаннан кейін, енді анализдері көп қой, енді беретін. Бар жасалып болғаннан кейін жаңағы одан кейінгі күтімі өте жаңағы жақсы болу керек. Бірінші енді жаңа айтып отыр ғой, диета деп. Диета болғанда жаңа майлы тамақтарды көп жемеу, артық тамақтанбау, жиі тамақтану, интервалы жаңағы 2 сағаттан 3 сағаттан жиі тамақтанып, аса тоймау керек жаңағы ота жасап болғаннан кейін. Сосын адамның күтімі жаңағы өте өзіне байланысты ғой, адамға жақсы күтім болатын болса жаңағы тез айығады, тез сауығады. Ал енді жаңағы диетаны бұзып, майлы тамақты көп жеп, жаңағы қозғалмай отырып, үйде жаңағы не істесе, оны жаңағы асқыну өте одан да асып кетеді. Осы ретте тағы бір туындайтын сұрақ, енді мына өтте тас неліктен пайда болады, қалай пайда болады деген сұрақ туындайды ғой. Бұл әрине дұрыс тамақтануға әкеліп соғады, дегенмен газдалған сусындарды ішуде болуы мүмкін. Өтте бөлінетін жаңағы ферменттер бар ғой, ферменттік тастар деп атаймыз. Билирубиндік тастар деп айтамын. Екі тастан жаңа түзіліп отырады. Жаңағы организмде жаңағы өзі өт қышқылын бөліп отырады ғой. Сол жаңағы өт толып кетеді, толып жаңағы өздері тастар түсе бастайды жаңағы. Несінен көбейтіп жаңағы құрамы көбейді. Билирубиндік тастар ол жаңағы бауырда билирубин көп бөлінеді ғой. Жаңағы шығарып отырамыз, сол кезде жаңағы тастар пайда болады. Екі түрі болады.
енді жаңағы холестет жөлін айтып жатырмыз ғой, оның жаңағы түрлері болады, жеңіл түрі болады, жаңағы ағымына байланысты айтқаным ғой, орташа түрі болады, ауыр түрлері болады. Жеңіл түрлі ауыр холестет дейді, ол жаңағы адам өзіне жаңағы сезінбейді, шамалы оң жақ бауырасындағы сыздап ауырғандық болады, бірақ оны жұмыс қабілеті жоғары болып келеді, оны адам мән бермейді. Орташа ауырлықта ол адам уже не істеп, жаңағы оң жақ мықының аймағында ауырғандық ұлғая түседі, жүрек айнуы қосыла бастайды уже, сосын жұмыс қабілеті төмендей бастайды, адамда жаңағы интоксикация улану белгілері пайда болады. Кейбірлер жаңағы температура 38-39-ға көтерілуі мүмкін. А өте ауыр түрлі жаңағы ол жылына жаңағы 5 рет қайталанады, холестет 6 рет қайталанады, жиі ай сайын қайталанып тұрады. Шамалы тамақ жаңағы жесе өте жаңағы кері реакциясын беріп жаңағы асқыну көбейіп кетеді. Көбейіп кетеді, ауыр түрінде. Қазір сөзіңіз аузыңызда, Ботагөз Рамазан қызы, бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық, сұрағын тыңдайық. Сәлематсыз ба? Теледидардың дауысын бәсеңдетіп қойсаңыз, сәлематсыз ба? Қандай сұрағыңыз бар? Өт аурулар туралы сұрағыңыз бар ма? Иә, тыңдап тұрмыз. Айта қойыңыз сұрағыңызды, теледидардың дауысын бәсеңдетіп қойсаңыз, құрметті көрермен. Тыңдап тұрмыз. Айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сұрағыңыз қандай? Мен Ботагөз Рамазанованы көріп қуанып тұрмын. Менде ешқандай сұрақ жоқ. Айта беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ботагөз Рамазанова үлкен жетістіктер. Бүкіл жақсылықты тілеймін. Рахмет, үлкен рахмет. Көп рахмет. Мен бұнат айтқан ермемін. Үлкен алғысымызды білдіреміз, әрине қазір алғысын жаудырып жатыр екен, ешқандай сұрағы жоқ, дегенмен сіздерге енді ақхалатты абзал жандарға өзінің алғысын білдіріп жатқан көрерменіміз. Жақсы, енді қымбатты көрермен 22-11-55 баласы өміріне хабарласу арқылы немесе экран төменгі жағында WhatsApp нөмірге де өт аурулары туралы сұрақтарыңыз болатын болса, қойсаңыздар болады. Енді көрерменнің сауалы бар екен. Сәлематсыздар ма, өтті алып тастағаннан кейінгі тамақтану жөнінде айтасыздар ма, бір ай болады ота жасатқаны ма дейді. Енді өтті қай жағдайда, қандай кезде алып тастайды? Саңыздар. Жаңағы өтті тасы жаңағы көлемі көп болған кезде, жаңағы тастардың түрі де көп болады ғой. Өте ұсақ тастарда болады, бірақ көп болады мөлшері деген. Бір тас болады, бірақ көлемі өте үлкен болады. Енді соған байланысты жаңағы хирург өзі қарап, ота жасайтын хирург қарап, жаңағы өттің қабын алып тастайды ғой, барлық тастың бәрін алынады. Одан кейінгі күтім өте жақсы болу керек деп жаңағы айттым. Бір ай болатын болса, онда жаңағы бірінші жаңағы перевязкасына таңып байлау бөліміне бару керек. Бірінші орын асқындырып алмау керек, жаңағы операция жасалған орында асқынбау керек. Екіншіден диета жаңағы жиі тамақтану керек, жаңа айттым. Күнге 5 рет, 6 рет жиі тамақтанып, 2 сағат арасында тамақтанып. Сосын майлы тамақтар, өте майлы ащы тағамдарды, тұзды тағамдарды рационнан төмендету керек, азайту керек. Өйткені жаңағы өттің басқа да жаңағы асқынуына, ішек жолдарына асқыну әкелмеу керек өт дейтін. Өйткені организм үйренген жоқ па әлі, өт жоқ, қышқылдарды бөлетін жаңағы, нені бөл, ферменттерді бөлетін жаңағы синтездейтін орган болмағаннан кейін, олар енді жаңағы басқаша уже не істей бастайды, организм қалыптаса бастайды. Сондықтан жаңағы алғашқы 6 айда, 1 жылда диета жақсы болу керек, ойлаймын жаңағы стол жақсы болу керек. 5-ші стол деп айтты жаңа әріптесім, сол 5-ші столды ұстап жаңағы көкөніс тамақтарын жақсы жеп, жаңағы өзін жеңіл тамақтанумен жаңағы тамақтану керек ол жерде. Енді гастроэнтеролог маман ретінде Гүлмарал Оразханқызы, 5-ші сөйлеп жатырмыз. Оның ішінде жаңағы таңертеңгісін таңғы асқа аса мән беру керек болады, күндізгі уақытты, түскі асты, кешкі асты не жеу керек? Өтті алып тастағанда тамақтану рационын сұрап жатыр екен нақты. Өт ауруын сол қоздыратын майлы тамақтар, ащы тамақтар ғой. Сол себепті мейлінше қажетінше күніне 5-6 рет аз мөлшерден жиі-жиі тамақтанып тұру керек. Тамақтың құрамы... Бірақ тойып емес. Тойып емес. Аз-аздан аз мөлшерден ішу керек. Тамақтың құрамы
жеңіл қорытылатын, өсімдік майларына бай, витаминдерге бай, сондай тағамдар болу керек. Көбіне тамақтың барлығы буға піскен, қайнатылған, сондай болу керек. Еттің өзін жесе де, немесе ұнтақталған еттің өзін жеген күннің өзінде, немесе басқа оннан жасалған тамақ жеген күннің өзінде барлығы да буға піскен, қайнатылған болу керек. Сонымен қатар рационнан газды, тағамдық сусындарды алып тастау керек, тұзды, көптеген жаңа дәм тұздаушылары болады, дәмдеушілер, солардың барлығын рационнан алып тастаған жөн. Және ең алдымен таңғы аста көбіне жаңа каша дейміз ғой, сол тамақты ботқаларды буға піскен, бұқтырылған түрлерін аз-аз мөлшерден ішу керек, түскі асқа көп мән беру керек, себебі әрлендіретін адамды күн ұзаққа бір режимде ұстап тұратын көбіне түскі асқа көп мән береміз. Ал кешкі ас көбіне жеңіл құрамы, жеңіл қорытылатын тағамдардан тұру керек. Көкөністер, жемістерге көп мән беру керек, соларды пайдалануға. Және де көбіне кешкі уақыттарда, кеш уақыттарда тамақтанып жатады ғой. Негізі ертерек 6-7 аралығында кешкі тамақтар ертерек ішілу керек. Және де физикалық қозғалысқа көп мән беру керек. Қозғалыс көп, қозғалыста болу керек. Сол жалпы өзінің тамақтану режимін қалпына келтіру керек. Ұйықтар алдында 4-5 сағат бұрын тамақшы болу керек болады, кешкі асты. Және де гастроэнтеролог мамандар көп жағдайда таңертеңгісін, мына өтшіңгісін жақсарту үшін майды тұтынуға кеңес береді. Иә, нан мен майды жеуге. Иә, таңғы аста міндетті түрде жүреді олар. Таңғы асқа жеу керек. Және де суды, сұйықтық мөлшерін көбірек пайдалануға кеңес беремін. Жақсы, жақсы, түсінікті. Тағы бір көрермен аудио хат жолдаған екен, тыңдап көрейікші. Саламатсыздар ма? Мен дәретке жиі шығам. Сол өтті мазасыздар ма? Ол неден пайда болады екен? Соған жауап беріп жіберсеңіздер. Әлде сахарный диабетпен ауырамын. Сондықтан да ма сахарный диабетке отчеттамын. 27-ден сахарым түспейді. Инсулинге отырмын, суды көп ішем, сол себептен дәретке көп барам бекен. Түсінікті болды ма сұраған? Жақсы, айта аламыз. Енді бұл жерде үлкен дәретін айтып тұр, өзгерісін әкеліп тұр. Өзгергенде тек қана жиі шығуына шағымданып тұр. Бұл жерде қосымша тағы қандай да шағымдары бар мекен науқаста. Үлкен дәретке шыққаннан кейін оның түсі қандай, консистенциясы қандай, соның бәрін сұрауымыз керек. Сонымен жиілігі қандай, тамақ ішуіне байланысты ма, байланыссыз ба. Енді инсулинге төзімді науқас болып тұр ғой, инсулин аламыз, учетта тұрамын деп тұр. Сол себепті қандай да бір дәрілер ішеді ғой енді. Дәрі ішеді, инсулин салады деген сияқты. Соған байланысты ма, дәрі ішкеннен кейін пайда болып тұр ма, тамақтан кейін пайда болып, немесе ашқарынға пайда болып тұр ма, соның бәрін анықтау керек. Және де бұл кісіге ультрадыбыстық зерттеу, және де үлкен дәретін анализге тексеріп көруге кеңес береміз. Түсінікті. Бұда көз Рамазанғыз алып қосарыңыз бар ма? Енді бұл өттің жаңағы ауруына себепші ма деп жатыр екен? Енді бұл жүйде жаңағы осы өтке тікелейдей байланысты айта алмаймыз. Өйткені бұл кісінің қосымша ауру жаңа қан диабетін айтып отыр. Қан диабет кезінде де жаңағы бұл кісілер енді организмде ұлы дәреті жиі болады ол кісілерде деген. Жаңағы сосын жаңағы сол холеститпен жаңа панкреатиті арашылап алуымыз керек қан диабетінен. Сондықтан жаңағы келіп, емханаға келіп жаңағы қай диабет түр екен. Жаңағы учетта тұрады, есепте тұрады. Қант диабетін тұрады, инсулин ала ма, алмай ма, жаңағы айтқан соң барлығы да келу керек емханаға. Сосын барып, жаңағы анализдер тапсырып, нәжісін тапсырып, жаңағы айтқан, әріптесім айтқаны келсем барлығы да дұрыс айтып өзі. Түсінікті, жақсы. Қант диабеті басын. Түсінікті. Тағы бір көрерменнің сауалы бар екен. Саламатсыздар ма? Менде деформированный созылмалы холецистит, бірақ өтімде тас жоқ және созылмалы панкреатит. Соны қалай емдесем болады? Созылмалы холецистит бұл 6 айдан уже асып кеткен науқастарда көбіне созылмалы түрде арасында, мысалға жаңа айтып тұр қой, диета сақтамағандықтан, немесе қандай да бір медикаментозды терапевтикалық дәрілерді мүмкін ішіп жүрген шығар, содан асқыну мүмкін. Енді бұл кісіде аурудың өршу бар ма дәл қазіргі уақытта, қандай да бір шағымы бар ма. Кейбір кезде ремиссия кезі болады, аурудың бәрі бәсеңдеп диетасы как положено ұстап жүрсе, онда өршу болмау керек негізі, егер тас болмаса.
Ал егер өршу болған болса, онда қосымша шағымдар болу керек қазір уақытта. Ауызға ащы дәм келуі, жүрек айну құсу, ауызды күйдіру сезімі деген сияқты солар. Ауызға айтамыз өт құйылып тұрған сияқты деп. Ол сондай шағымдар бар мекен соны анықтап білу керек. Соңғы рет қашан ультрадыбыстық зерттеу өтті, соңғы рет қашан анализдер тапсырылды, соның результатына қарай қарап көру керек. Соған арай ем-домы жасалады дейсіз ғой. Түсінікті, жазып берсеңіздер болады. Енді қазір біздің дәрігерлеріміздің сұрақтарын тыңдап отырсыздар ғой. Қымбатты көрермен тікелей эфирде жазып жатыр. Сәлеметсіздер ме? 3 жасар балам бар, іші көп желденеді. УЗИ-ге түсіріп едік, өтінің мөлшері үлкейген деп айтты. Баламның жиі қысып, іші көп өтеді. Бұл жағдай 3-4 рет қайталанды. Дәрігерге бардық, тек қана система бер және диета ұстан деді. Бірақ одан еш көмек болмай жатыр депті. 3 жаста екен баласы. Енді 3 жаста балдар көбіне тамақтану дұрыс емес деп ойлаймын. Ең бірінші балабақша жасындағы балдар ғой, көбіне үйде тамақтанбайды, садикке барса мысалға тұрақты какболыш тамағын ішуі мүмкін. Енді бұл балада желдену деп тұрмыз ғой, мүмкін тамақтану дұрыс емес шығар. Газды сусындар беріп қойып жатамыз мысалға, со газды сусындар көп ішетін шығар, тамақтану сұйық тамақтарды көп ішпейтін шығар, көбіне қою тамақтар ішетін шығар, содан да болуы мүмкін. Және де көп жағдайда ультрадыбыстық зерттеу кезінде бұл жастағы балдарда көбіне өт қалтасының қисаюы анықталуы мүмкін, және де гиперкинетикалық түрлері мүмкін анықталуы мүмкін. Бұл науқасқа негізі қазір жалпы қан анализін тапсыруға қайтадан ультрадыбыстық зерттеу соңғы рет 6 айдан бұрын өткен болса қайтадан тексерілуіне кеңес беремін, және де ішек құрттарға анализ үлкен дәретін 3 күн түрік қыратыны дейміз, 3 рет апарып тапсыруға кеңес беремін. Ішек құрттарға диамблия, аскарида деген сияқты түрлері бар, соларға анализ тапсырып көруге болады. Ол да меніңше өзінше жаңағы әсер етуі мүмкін, өт ауруының күшеюіне, жаңағы ішінің желденуіне, жаңағы ішінің кеуіп кетуіне, немесе үлкен дәретінің жаңағы сұйық болып шығуына әсер етуі мүмкін, тіпті ол ішінің ауырсыну шағымдарында беруі мүмкін. Түсінікті. Ең бастысы бұл тамақтану, дұрыс тамақтануға аса көңіл бөлу қажет болады. Түсінікті. Қазір енді көрермен сіздердің сұрақтарыңыз өте көп болып жатыр. Әрине біз бүгін енді өт аурулары көп жағдайда ересектермен қатар балалардың арасында да жиі кездесіп жатқанын байқап отырмыз, және де оның негізгі белгілері, себептері туралы да айтып жатырмыз. Сондықтан да сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Ал дәл қазір осы өт тас ауруларының алдын алу жолдары туралы біздің әріптесіміз бейнематериал дайындаған екен. Назарларыңыз экранда болсын. Өттің құрамында холестерин, билурбин немесе өт тұзының көп болуы өт қабында тастардың пайда болуына әкеледі. Өт тастарының екі түрі болады: холестериндік және пигменттік. Холестеринді тастар әдетте сары жасыл түсті, негізінен холестериннен тұрады. Көп жағдайда өт тастарының 80%-нан астамы холестеринді болады. Пигменттік тастар қошқыл түсті және билурбиннен тұрады. Кейбір адамдарда өт тастарының түзілу қаупі жоғары болады. Мәселен, әйелдер ерлерге қарағанда өт тастарының түзілуіне бейім келеді. Эстрогеннің көптігі оттегі холестерин деңгейінің артуына және өт қабының жиырылуының азаюына ықпал етуі мүмкін. Нәтижесінде өт тастарының түзілуіне алғы шарттар пайда болады. Әйелдерде эстрогеннің көптігі жүктілік кезінде ұрықтануға қарсы дәрілерді қабылдауда пайда болуы мүмкін. Өт қабындағы тастардың түзілуіне 40 жастан асқан адамдар бейім келеді. Өт тас ауруының пайда болуының бір факторы семіздік. Семіздік оттегі холестерин деңгейінің артуына ықпал етеді. Бұл тастардың түзілуін туындатуы мүмкін. Тез салмақ жоғалту организмнің ұзақ уақыт бойы шығу кезінде майлардың жаппай ыдырауы жүреді. Сондай ақ кейбір ішек аурулары, қоректік заттектердің қалыпты түсі бұзылатын аурулар, мысалы Крон ауруы өт тастарының түзілуімен байланысты. Метаболикалық синдром, диабет және инсулинге тұрақтылық – бұл аурулар кезінде өт тас ауруының пайда болу қаупі артады. Өт тас ауруы бар көптеген адамдарда қандай да бір белгілер байқалмауы мүмкін. Симптомсыз тастар өт қабының, бауырдың немесе ұйқы безінің қызметін бұзылысқа ұшыратпайды. Өтті шығаратын түтіктердің таспен бітелуінде өт қабында қысым артады. Бұл өт қабының түйілуінің ұстамасын туындатады. Ауырсыну әдетте 1 сағаттан бірнеше сағатқа дейін созылады. Өт қабының түйілуі ауыр тағамда қабылдауға байланысты және әдетте кешке немесе түнде болады. Егер өт түтігі бірнеше сағат бойы бітелген болса, асқынулар пайда болуы мүмкін. Емдеу болмаған жағдайда өт түтіктерінің немесе ұйқы безі түтігінің бітелуі өлім жітімге апаруы мүмкін. Айжан Ерланқызы, Желде 103 бағдарламасы үшін.
Мінекей қымбатты көреме, желдер зүш бағдарламасында тікелей эфирде өт жолдарының аурулары туралы айтып жатырмыз. Енді мына жаңа айтып жатырмыз ғой енді. Уақытында емдемесек, арты неге келіп соғу мүмкін? Мына өт аурулары да солай. Уақытында емдемесек, арты енді үлкен аурулардың септігіне душар болуына әкелуі мүмкін. Сол туралы айтайық. Өт аурулары уақытылы емделмесе, немесе жаңағы дәрігердің нұсқауы бойынша ем-домдарын дұрыс алмағанда, немесе диетасын сақтамаған жағдайда, ол өт жинақталып, өттің түзілісін тудыруы мүмкін, өттің жинақталуын, қоюлануын тудыруы мүмкін. Қоюлануын тудыруы мүмкін, немесе жаңағы өттің қауіптісі де осы өттің қоюлануы. Ол кезде тамақтану қорытылуы да дұрыс болмайды науқас адамдарда. Сол себепті ең бірінші диетадан манадан бері басталғалы айтып жатырмыз. Диетаны сақтау керек. Өт тас түзілуіне әкелуі мүмкін. Одан кейін өттің қалтасының ұлғаюына, немесе керісінше кішіреуіне әкелуі мүмкін. Солуына, яғни холангит асқынуына жатады. Водянка деп жатамыз жылшынлы пузыря, соған әкелуі мүмкін. Холеда холитиазға, тастың түзілісінің жылжып жаңағы өзегіне түсуіне, сол жағдайға әкелуі мүмкін. Оперативті ем ол тек қана жаңағы науқаста ауырсыну сезімі күшейген жағдайда, өт тасының анықталған жағдайда, жаңағы көлемнің түзілістерінің мөлшері көп болғанда, көлемнің көп болған жағдайында, және де науқас адамда сарғаю болған кезде. Сарғаю көбіне жедел холецистит кездерінде, холеда холитиаз ауруы кезінде байқалады. Сол себепті оларға жедел түрде оперативті ем тағайындалады. Расымен де, бұл енді өт жолдарының өтімсіздігінің басты белгісі де осы сарғаю ғой енді. Оны даму жылдамдығы неге байланысты сарғаюдың? Даму жылдамдығы ол көбіне қан анализінде жаңа билирубиндердің түзілісіне байланысты. Жаңа анықтаймыз деп отырық қой, тікелей беремін. Көздің сарғаюы, склеросын дейміз, адамның денесінің тері жалмасының сарғаюы бастай жаңа, жедел түрде басталады барлығы да. Өйткені жаңа өт өзегінде тастың тұтылуы дейміз, өттің үркілуі көп үрік болса, сол жерде организмге белгі бере бастайды. Сигнал дейді ғой, сіздің толып тұр өтіңіз, тезірек дәрігерге қаралыңыз деп, жаңа отаны ерте жедел түрде жасайды ол кезде хирургтер отаны. Мына енді өт ауруларының негізгі мысалы ауруы басқа біздің органдарымызға қаншалықты әсер етеді ауруына? Бауырға да асқазан ішек жолдары. Холециститтің негізгі ауруы, ол жаңағы бұл ауру негізгі асқазан ішек аурулары, асқазан асқорту жүйесінің аурулары айтады. Бұныңға жаңағы бауыр аурулары кіреді, өттің аурулары кіреді, асқазан ішек аурулары кіреді. Асқазан жүйесінің ауру деп айтамын жалпы ұғым. Басқа ағзаға өте әсері көп бұларында. Ішек жолдарына шығатуға келу мүмкін. Науқас бір аптаға дейін дәретке бармауы мүмкін. Бауырдың қызметін бұзуы мүмкін. Бауырдың қызметі жүрек айну содан басталады. Адам сарғыштана бастайды. Бауырдың клеткаларын жаңағы ыдыратып өлтіре бастайды. Сондықтан асқазанға құйылады, жаңағы толып кеткен өт жаңағы енді арнасынан шығады ғой. Асқазанға құйылып жаңағы өттегі жаңағы ащы дәм келіп тұр маған аузыма. Кекірігім ащы, тамақ іше алмаймын, иістердің барлығын сеземін. Оның барлығы да жаңағы өт барлық жаңағы несін, ферменттерін, токсиндерін организмге тарата бастайды. Сондықтан жаңағы организм болғаннан кейін адамға жаңағы белгі бере бастайды. Әртүрлі жаңағы ауырсыну сезімімен, жүрек айнумен, температура көтерілумен, ішек жолдарының жаңағы ауруларымен өзінің белгісін бере бастайды. Сондай ұғым. Панкреатит белгілері пайда бастайды, жаңағы ұйқы безінің жаңағы ауруына. Асқазанда гастрит белгілері пайда бастайды. Ішектерде жаңағы колит дейміз ғой, дуоденит, колит белгілері пайда бастайды. Бұны барлық жаңағы өт жолдарындағы механизмнің бұзылуына байланысты барлық органдарға әсерін тигізіп отырады. Әсерін, кері әсерін тигізіп отырады. Кері әсерін беріп отырады. Жаңа енді өт қоюлану деп қалдық қой, өт толу деген ұғымдарға кеңінен тоқталайықшы.
Өттің қойылғанды ба? Өттің қойылғанды жаң айтықы. Өттің түзілісі жалпы ас қорытуға сомен байланысты. Ас қорытылу үшін, қабылданған астың қорытылу үшін өттің маңызы өте зор жана. Тағамен араласып, ары қарай қорытылуына ықпал етеді өт. Егер де дұрыс ашуы көп болған жағдайда барлық симптомдарын айтып кеттік, сол кездері дұрыс қызмет атқармаса, өттің толуы пайда болады. Адамда. Өттің толуы жаңағы ауырсыну, кекіру, ашы дәм келу сондай симптомдармен жүрет, белгілер, клиникалық белгілері сондай. Және ультрадыбыстық зерттеу кезде жаңа өт қалтасында өттің түзілгені, өттің қоюланғаны барлығы анықталып береді. Ультрадыбыстық зерттеу дәрігерінің жаңағы өзінің клиникалық көріністерін солай бағалап жазып береді қорытындысына. Және де науқас келген кезде оның шағымдарына да сүйенеміз. Ультрадыбыстық лабораторлық зерттеулеріне де сүйене отырып, біз өт толуы анықталған жағдайда онда науқасқа қажетінше ем береміз. Яғни өттің түзілісі ағымын қалпына келтіретін, өттің қозғалысына сұйылтатын, өт сұйылтатын препараттар тағайындаймыз. Түсінікті, түсінікті. Тағы бір көрерменнен сауал бар екен. Саламатсыздар ма, кеңестеріңіз өте пайдалы екен, рахмет. Өтімді алдыртып тастағаныма 4 жыл болды, енді қалай күтім жасауға болады, сол туралы кеңес бересіздер ме дейді. 4 жыл болған екен. Енді өттің алынып тастаған 4 жыл болды, бұл сұрақ қойшы адамда қазір ешқандай шағым жоқ деп ойлаймын. Себебі 4 жылдан бері ол үнемі негізі операциядан кейін тұрақты түрде УЗИ-ге түсіп, терапевтке барып, хирургына қаралып, сөйтіп бақыланып тұрады. Ал енді 4 жыл біраз уақыт өтті, ешқандай шағым болмаса, негізгі көңілін сол диетаға, өмір салтына, салауатты өмір салтына бағыттау керек. Денсаулық күтімі болу керек. Күтім ерекше болады ғой. Күтім ерекше болады. Түсінікті, тағы бір көрермендің сауалы бар екен. Саламатсыздар ма, есімім Жазира, жасым 24-те, өттің толғанын қалай білуге болады, оң жақ қабырғам шаншып кейде ауырады, үлкен дәретке соңғы уақытта сирек шығамын, бұл соның белгілері ме, не істесем болады дейді. Әрине, жаңадан қосылып жатқан көрермендеріміз болуы мүмкін, біз енді манада бері айтып жатырмыз ғой. Өттің толғаны қалай білуге болады? Дегенмен белгілері байқалып тұр екен. Белгілері байқалып, жүрек айну ғой. Жүрек айну, жүрек айну, тек қана жаңа өт ауруында ғана кездеспейді, асқазан ауруларында кездеседі. Бауыр ауруларында да кездеседі. Сондықтан уақытты оздырмай, жаңағы учаскелік дәрігеріне барып, УЗИ-ге жолдама алып, анализдерін тапсырсын деп айтамыз. Өйткені бір жақты болмайды, жан жақты болу керек. Біз тексергенізде бір жақты өт ауырады екен деп тексеріп қоймаймыз. Біз жаңағы жан жақты қытыға береміз. Болмаса жаңағы қанғана жаңа айтып отырып әріптесіміз қанға береміз. Әртүрлі жаңағы қазір қан жаңағы неге береміз? Салмонелла береміз, энтерококк дейді, шигелл инфекцияға береміз. Өт ауыры соғанда байланысты болады, инфекцияға да байланысты болады. Сондықтан жан жақты тексеруіміз керек біз деген. Бір қатып қалған өт деген жоқ бізде. Дегенмен, бұл енді ауырмаудың жолын ізде дейді ғой қазақ, ауырып еміз дегенше. Сондықтан да алдын ала дәрігерге бір жылда бір рет қаралып тұру керек пе? Қай уақытта осы өттің ауруларының алдын алу үшін істеуіміз керек? Профилактикалық тексеріс деген болады. Профилактикалық тексеріс үнемі терапевт арқылы барады. Терапевтің қабылдауына барғаннан кейін ешқандай шағым болмаса, тек қана жалпы қан анализі, және де глюкоза, холестеринге анализ алады пациент. Одан кейін өттас ауруын алдын алу көбіне қалай айтсақ, бірақ белгілер байқалған уақытта біледі. Иә, бізде көбіне белгілер байқалған уақытта барамыз ғой дәрігерге. Белгілі болған кезде, немесе бір ауырсыну шыдатпай ауырсыну болған кезде, немесе өзіміз бірінші емін алып аламыз. Иә, қандай шағым болса соған байланысты тек сол именно сол шағымды басатын, тұйықтайтын дәрілерін ішіп аламыз, одан кейін барып асқынып өшіп тұрған кезде ғана келеміз. Сол себепті ешқандай шағым болмаған күннің өзінде ең бірінші ауыз қуысының гигиенасынан басталады, асқазан ішек жолдарының ауруларын барлы. Жылына бір рет стоматологта консультациясында болу, терапевттің консультациясында болу, қандай жалпы тексерісте қандай анализдер қажет, сол қажетті анализдерді үнемі өтіп тұру керек.
Түсінікті. Тағы бір көрменің сұлы бар екен. Сәлематістарма, менің аяғыма ор 12 апталық, өтім толғанынан ба тек құса беремін. Токсикоз болса, бір сыра ғой, түн ортасы таң алды, кез келген уақытты жүрегім айнып, ішкен жегенімді тастаймын. Өт айтайтын шөп шайды ішсем бола ма? Ол енді жүкті әйелдерге қазір енді өзінің ағзасында өзгеріс болып жатыр ғой. Ол өзі жалғыз емес, енді қасына жаңа ұрық дамығаннан кейін организмде өзгерістер көп болады. Бұл енді өт ауруларының жаңағы айта алмаймын, өйткені жаңағы токсикоз белгілерде қабаттасып жүреді, жанама жүреді бұл кісілерде. Жаңағы ал енді өт айтайтын дәрілерді триместр дейміз ғой. Бірінші триместр, екінші триместр, үшінші триместр болады. Өзінің жүктілік уақыты бөлінеді. Сол уақытта біз алғашқы бірінші триместрінде біз өте көп дәрі бермеуге тырысамыз. 20 аптаға дейін жаңағы баланың жүрегі қалыптасады, әртүрлі ағзасы қалыптасқаннан кейін дәрумендер де бере алмаймыз. 20 аптаға дейін әйел адамды жаңағы өзінің қалыптасқанға дейін уақытын ұстаймыз. Бірақ 25 аптадан бастап жаңағы ауырады ғой адамдар, сол кезде жаңағы дәрілерін беріп отырамыз. Бірақ қазір бұндай жағдайда мен кеңес беремін гинекологқа, дәрігеріне барып кеңесін алуға. Өйткені бұл кісіде токсикоз белгілері көп деп ойлаймын. Бұл кісіде енді өтте қозғалады ғой, өтте болғанмен де токсикоз белгілеріне жаңағы мән берген дұрыс, емін алған дұрыс деп ойлаймын. Бұл кісіде енді беременстің жаңағы бірінші беременсі болады, екінші жүктілігі болады, үшінші жүктілігі болады. Енді әр жүктілікте әрқайсысы өтеді әркімде. Сондықтан жаңа қазіргі кеңесім гинеколог маманнан кеңес алған дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті. Енді көп жағдайда расымен осы белгілер байқалса, біз ойлаймыз, ақпарат көзінен қараймыз, ол міндетті түрде, иә, қандай ауру деген секілді, мына жерме ауырады деп тексеріп жатамыз. Сол уақытта мінекей өт айдайтын шайларды шығарады, немесе басқа да түрлі үй жағдайында көрсететін әдіс тәсілдері болады деген секілді. Оларды қолдану қаншалықты дұрыс? Тұнбағы, тұнбаны айтылыр ғой, тұнбағы. Егер нақты шағымы болса, ол шағымдары инструменталды зерттеулермен нақтыланған болса, дәлелденген болса, өт толу қызметі байқалған болса, онда сол жағдайларда өтті сұйылтатын тұнба шайлар қолдануға болады әрине. Бірақ оның барлығы тек дәрігердің кеңесінен кейін болады. Бәріне бірдей әсер етуі мүмкін. Артық қолдануға болмайды. Біздің жаңағы науқастарымыз артық ішіп қояды. Үш айдан астам ішіп қояды, екі айдан астам ішіп отырады. Ол өте дұрыс емес. Өйткені уақыты болады, бізде 10 күн, 15 күн, 20 күнге ішіп отырамыз. Учаскелық дәрігердің, терапевттің, гастроэнтерологтың айтқан уақытымен ішу керек. Сосын жаңағы бұл жаңағы ауру айтылған холестерин, бұл өлшемді ауру ғой. Бұның өзінің кезеңі болады, маусымы болады. Күз мезгілінде өлшіп отырады, сосын жаңағы көктем мезгілінде өлшіп отырады. Барлық созылмалы аурулар кезеңді, өзінің кезеңінде өлшіп отырады. Сол кезде ішкен дұрыс деп ойлаймын. Бұлай жалпы алдын алу мақсатында тұнба ішейін, ол кері әсерін беруі мүмкін. Ол қаншама шөп болса да организмге кері әсер беріп, басқа жаңағы ауруға ұласып кетуі мүмкін. Сондықтан мұқият жаңағы ішкен дұрыс деп ойлаймын. Өзімнің кеңесім солай. Әрине, дәрігердің нұсқауымен, тағайындауымен барып алу керек болады. Түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Айта берейін ба? Айта беріңіз, сәлематсыз ба? Сәлемет па. Мен сұрайын дегенім, осы мына тұла бойымыз қышиды, ешқандай жарар жоқ, бөрткен жоқ, не жоқ. Осы далаға жүріп келіп, кешкісін осы үйге келгеннен кейін осы қышиды. Қалай жаңағы сахар нормальды, ай сайын тексеріп тұрамыз сахарды. Сонда неден болу, неліктен болуы мүмкін ба, соны білейін деп. Байланыстан ажырамаңыз, сұрақтарыңыз болса, денеде сарғаю бар ма немесе терісінде? Байланыста болыңыз, сұрағыңыз ба? Тағы қандай қышудан басқа қандай шағымыңыз бар? Телевизорға барып қараймын ба? Дауысын, теледидардың дауысын бәсеңдетіп, бізді ұялы телефонға жақындаңыз аға. Басқа да қандай белгілері бар қышудан бөлек? Мұң жақ қабырғаңызда ауырсыну бар ма? Онда көрме жоқ, бірақ тұла бойым қышиды, жаңағы қасында маса шаққандай болып. Жара ештеңе жоқ? Жара ештеңе жоқ. Өттас ауру болған ба, операция болған ба, өті бар ма? Жоқ, онда ештеңе болған жоқ. Бірақ жүректен неден шықта тұрамын. Глюкоза, холестерин бәрі
Қауырды деген кезе болса, қалыпты деген сияқты. Ультрадыбыстық зерттеу және биохимиялық қан анализі, айылты айысты тапсыруға, билирубин тапсыруға кеңес берем. Қан тапсырып тұрамыз жыл сайын. Сіз Ақтөбе өңірінен хабарласып тұрсыз баға? Ау. Ақтөбеден? Жоқ, неден? Қызылорда облысы аралдан. Дәрігеріңізге барасыз биохимиялық қан анализіне, соның ішінде бауыр пробаларына анализ аласыз. Жолдама алуыңыз керек. Айылты дейміз, айысты дейміз, билирубинге. Соның мөлшерін қарау керек. Шекеріңізді холестерин қарап тұрыңыз. Неліктен болмаймын ол? Бұл жерде жаңағы аурудың себебін тауы керек. Бұл қашаннан бері сізде аға? Жүйке жүйесінен де болуы мүмкін. Бұл жерде бірінші... Өзі біраздан бері нетінеп, бірақ мұна салқында ондай қысып нетпейді. Бұл осы салқында да қысып мазамдарат кейде. Мүмкін әлергеніңіз бар шығар. Учаскілік дәрігеріңізге қаралып, аурудың себебін іздеу керек, себебін тауы керек аурудың. Өйткені жаңағы салқын кезде қыш еттеп отыз ғой, может, аллергиялық реакция болып тұрған жар салқынға. Кеше мен ара нерік патолқы бар, онда аллергиялық неміз неріктен мүйдіп, біразда аллергиялық білмеймін оны. Жүйке жүйесінде болу мүмкін. Сесима бүйдірек, сон неріктен де болу мүмкін ба, сон білейін деп едім. Жүйке жүйесінде болу мүмкін, бірақ енді жүйке жүйесі деп қадалып қалмаймыз ғой. Жан жақты тексеріс болу керек, жан жақты. Өйткен енді бұрын соңды болмаған ағадайы, енді пайда болып тұр, сондықтан да бұл учаскелік дәрігеріне тағы бір қаралу керек болады, аға? Учаскелік, сонда бауырға деп беремек. Денеде жара болмаса. Учаскелік дәрігеріңіз қарайды, егер көрсеткіш болып жатса, онда жолдама беру керек сізге. Әр аурудың емі бөлек қой. Әр аурудың емі бөлек бізде. Сол ауға сәйкес, учаскілік дәрігер болама, невропатолог маманы болама, аллерголог маманы болама, басқа да мамандар болса, өзіне қарай емдеп, аурудың себебін іздеп отырады. Бір учаскілік дәрігермен қадалып қалмайды, ешқандай не жоқ. Жан жақты іздеуіміз керек, жан жақты. Мен де көп аурдым, осы кілем дәршемі жүрек. Жасыңыз нешеде, аға? Жасыңыз нешеде? Ау. Жасыңыз нешеде? Жасыңыз 77 келдім. Жақсы. Енді 4-5 жыл болды ауырғанма. Ауырғанда ол көп мағамды ала бермейді, осы бейл шамазалар қазір. Түсінікті. Жақсы, ағасы, әрине, сауығып кетіңіз. Учаскелік дәрігерге бару керек болады. Енді жаңа біздің гастроэнтеролог дәрігеріміз Гүлмара Оразханқызы, түрлі жаңағы айыл бар, иә? Соған тапсыруға да кеңес беріп жатыр. Әрине, біздің хабарымыз тікелей эфирде болғанмен, біздің Ақтөбе арнасында, YouTube желісінде бұл хабарымыз тағы да жүктеледі. Сондықтан да сол жақтан тағы да көріп, өздеріңіздің сауалдарыңыз болған болса, сол жақтан алсаңыздар болады. Түсінікті. Тағы бір көрерменнің сауалы бар екен. Сәлеметсіздер ма, өт қоюланған деп диагноз қойды, тамақ ішсем, тамағымды бір нәрсе батады, оң қолым жауырын кеудем ауырады, өттен бе солай аурама, өт қоюланған қайта қанша уақытта қалпына келеді дейді. Өт қоюланған қанша уақытта қалпына келуі, ол әр адамның өзіне байланысты. Нұсқауларды қаншалықты дұрыс орындауына байланысты, өмір салтына байланысты, диета ұстауына байланысты. Ол дәл осы уақыт аралығында өтіңіз қалпына келеді, өтіңіздің түзілуі, оның жүргізілуі барлығы қалпына келеді деп айту өте қиын. Ол өзіне байланысты ең бірінші. Одан кейін жаңағы айтып жатыр, отағы қосымша шағымдары кеуде тұсының ауырсынуы, немесе оң жақ қолының ауырсынуы, шаншуы деп отыр. Сол себепті оны басқа да аурулармен дифференциалды диагностика өткізу керек деп ойлаймын. Ұйқы безінде шағым жоқ па, ұйқы безі жағынан сондай қосымша ауруларды іздеп қарау керек болады. Түсінікті. Тағы бізге хабарласқан көрермен бар екен, балансқа қосайықшы. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің күйеуім сахарный диабет. Жаңа үлкен ағай сұрақ қойып жатыр ғой, онда да солай үсті қышиды, постоянно қышынып жүреді. Сахарный диабет тоже біріншісіне. Иә, бірінші типі, иә? Иә.
Ол да солай постоянно анализ тапсат, анализ тапсанда нормально деп неғылат. А былай тоже. Үсті қышынатты жүрет постоянно, сахарный диабет. Қанша уақыттан бері? Төрт жыл болды. Бұл енді бүгінгі біздің енді тікелей эфиріміздің тақырыбы өт аурулары ғой. Дегенмен, міне сахарный қант диабеті бірінші типте. Көп адамдарда бұл белгі бар секілді. Неліктен құшыну болады өзі? Сол тұрақ қосымша айтып өтсеңізде де болады? Ағзада енді шекердің мөлшері 3-5-тен, жаңа 5-5-ке дейін жаңағы нормада болады, қалыпты жағдайда болады. Енді қазіргі таңда қант диабеті өте өршіп тұр. Жастардың арасында көп кездеседі, үлкендердің арасында қант диабеті жоғарылап келе жатыр. Енді бұл кісі 4 жылдан бері инсулин алып отыр ғой. Қант шекері, қантты мөлшері көп болатын болса, қанның құрамында қышыну белгілері де болады. Жаңағы енді ол қант диабетінің тақырыптан ауытқымыз енді шамалы. Шүлдеу белгілері болады, қант көбейетін болса организмде. Денесінің қышы бастайды, денесі қышына бастайды. Артериалды қан қысымы көтеріле бастайды. Құлақ шуылда бастайды. Қанттың белгілері қосымша белгілері пайда болады. Ол тақырыпқа сәйкес келмейді, бірақ қанттың мөлшерін ай сайын қарап тұрса бұл кісі. Өйткені бұл кісі инсулин алады ғой. Инсулиннің дозасына да байланысты, мөлшеріне байланысты. Бұлар жаңағы бір екі инсулин таңертең алады, сосын кешкісін алып отырады. Бұл сағат сайын оқында. Бұл кезде эндокринолог маман өзі жаңағы мөлшерін санап беріп отырады. Қанттың мөлшеріне байланысты. Бұл жерде шекер емес, бұл жерде кілкездерінің гемоглобинін тапсыру керек. Ай сайын жаңағы эндокринолог маман өзі жаңағы 12 денесі алады ма, 14-тен алады ма, 10 денесі алады ма, жаңағы эндокринолог маманында жаңағы осы шағымдардың бәрін айтып, наблюдение жаңағы бақылауда отыруымыз керек мына жерде. Енді жаңағы қышу, жаңағы сахарный диабеттен деп ойлаймыз. Енді қышуды қалай басуға болады екен? Арнайы ол дегенмен эндокринолог дәрігерлердің кеңесі қаралу керек болады, жалпы тәжірибе дәрігеріне. Енді бізде уақытымыз өз мәресіне жеткен екен, өздеріңізден дәрігерлік кеңес болсын, қысқа да нұсқа. Енді мына өт ауруларының емдеу жолдары нені ескеруіміз керек? Қысқа да нұсқа, иә, Гүлмара ауырсаңызды. Өт жолдарының ауруы кезінде ең бірінші ауыз қуысынан бастап гигиенасын сақтау керек, тамақтану, дұрыс тамақтану режимін сақтау керек. Тамақтанған кезде үнемі тойып, немесе майлы, тәтті, немесе қышқыл, ащы тағамдарды көп мөлшерде пайдалануға болмайды. Қажетінше оның деңгейлерін барын азайту керек деп кеңес береміз. Және де көп қозғалыста болу керек. Соған байланысты бұл аурудың өршуі немесе бір қалыпта ұстап тұруы. Жақсы, жақсы. Ботагөз Рамазанқызы? Менің кеңесім көрермендерге, жалпы науқастарға айтатын, салауатты өмір салты деп ойлаймын өзім. Жаңа салауатты өмір салты үлкен тақырып, соның ішінде жаңағы өз-өзіне жаңағы диета ұстау дейміз, спортпен шұғылдану, аз тамақтану, дұрыс тамақтану, мезгілінде ұйықтап, мезгілінде бір уақытты белгілі уақытта тұрып, өзінің ағзасына жаңағы өте көп көңілді болу деп ойлаймын. Жаңағы әркім өзіне жауап берсе, жаңағы денсаулық жөнінде ауырмаудың жолын іздеуге болады деп ойлаймын. Әрине, осы қағидалардың барлығы да осы адам денсаулығына тікелей байланысты. Соның ішінде өт қоюланған кезде немесе өт жолдарының жақсы жұмыс жасау үшін суды да, сұйық тағамдарды да тұтыну маңызды. Мінекей қымбатты көрермен, желілер үзіш бағдарламасы осымен тәмам. Сіздерге де үлкен алғысымызды білдіреміз. Көрермендердің сұрақтарына біздің де сұрақтарымызға өте мардымды жауап ала білдік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермен.